бизнесте қорқулар ақыда айтсақ, бір неште қорқуланы мысал қылышымыз мүмкін. Бірінші қорқу үші ке, бизнесіні бошласам, клиентіні қайырдан топаман. Мүйзіңіздің қаттан топаман деген. Немадыр білен шуғылансам, қаттан топаман. Бұ бір. Икіншіден, ішчілен қана қылы бош қараман ман. Яппым, өтадым маны ішчілене. Үшіншіден, ішчілен осам, ойлікіні қайырдан төлеймін. Төртіншіден, фирма оша деген болсам, налогланы төлеп біламан ма? Налогчілер келіп босмайдым маны деген қорқулары бар. Бешіншіден, ман сотып біламан ма өзі? Шүнге оқшаған қорқулар бар. Ва хаммасының тәгіде білімсізлік отады. Чүнке білім бұл нұр, білімсізлік бұзылмады. Үші нәрсені білмегенден кейін, үші нәрсе қоронғы көрінады, страшны көрінады. Қоронғы жойды үгірін қаның қанақ үгірас, қоп қоронғы жойды. Еш нәрсені көрмей өткен бөсейсіз. Көрқасыз, иқылып қомай, ұрылып қомай, тепініп қомай, ба қоқызы. Йорғы бөлдеген бөсе, қатта тезілікті үгірі қолас. Үші үшін, манашы көрқып тұрген нәрсесіні, иліміні әгер ола деген бөсе, көрқулар кетады, елі ашылып қолады, йорғы бөліп қолады. Қыл өткен ешіні беймалы қыла ола деген бөлады. Клиентті қайырдан топаман десе, маркетинг ілімлері болса, клиентті қандай қыдырып, қандай жалып қылып, қандай танытып, клиентті алып келсе, ілімлері бар. Налогылар бойынша, қанақа налогылар бар, қанша налог төленеді, әрбір нәрсесін есеп-кітап қылса болады. Ішшілерді ішлетіш бойынша алақыда мавзулар бар, өргенсе болады. Ішшілерді оша рекрутингден тортып, адаптация, обучениелер, әрбірінің өзінің ілімі бар. Қанақа қылып қолдан алып, жалып қылып ішлетсе болады. Мотивация тізімі, хақазы. Әр бір нәрсенің өзінің ілімі бар. Илм олынса, өші қорынғылы кетеді. Қату қылыш қафы кәмейеді. Бе мал ол ішіні қылығылады. Илм білен қорқуыны кәмейтіріш мүмкін.